Қазақстанда ақыры қайттан екпе салу науқасы жүргізілетін болды. Яғни ревакцинация. Бүгін денсаулық сақтау министрі Алексей Цой Фейсбуктегі парақшасында қосымша дозаны кімдердің қашан алатын жариялады. Бұл жолда 20 қарашаға дейін 3-ші екпен алдымен медицина мамандары, мұғалімдер, құқық қорғау қызметкерлері қабылдауы қажет. Және бұл қатарға ковидке қарсы антидене қалыптасқан 60 жасқан азаматтар да кіреді. Вакцинаның екі компонентінде алған адамдарға 6-9 айдан кейін қосымша доза салу ұсынылып отыр. Яғни спутник алғандар 9 айдан кейін Синофарм, Коронавак, Хаятвакс, Казковид және Файзер екпелерін салдыра алады. Ал Синофарм, Коронавак, Хаятвакс, сондай-ақ Казковид алғандарға 6 ай уақыт өткеннен соң спутник пен Файзерді қабылдауына дәрігерлер рұқсат беріп отыр. Және Файзерді еккізген адамдар жарты жылдан кейін Синофарм, Коронавак, Хаятвакс, Казковид пен спутникті салдыра алады. Ревакцинация қарашаның 20-сынан басталады. Бүгінде 8 миллион 915 мыңнан астам қазақстандық індетке қарсы препарат қабылдаған. Оның ішінде 7 миллионға жуығы екпенің екі компонентінде алып үлгеріпті. Ал қосымша дозаға қатысты халықтың пікірі сан алуан. Алмаймын пока. ЦРТ-ст тапсырып жүрем. Қарсы емеспін. Семья балашқан ұшқым алмады, алғыс кеме ішқайсын. Аламын. Жұмыс үшін.